бар. Ұлыбританияда ірімшік домалатудан жыл сайынғы ұлттық чемпионат өтті. 19-шы ғасырдан бері өтіп келе жатқан қызықты шараны тамашалауға биыл 5000-дай адам барған. Сайыстың басты шарты бойынша қатысушылар және қолына 3,5 келі ірімшік ұстаған төреші дөң үстінде тұрады. Белгі берілгенде ірімшік төмен қарай домалатқандықтан сайыскерлер артынан қуалай жөнеледі. Ал оны бірінші болып ұстаған адам жеңімпаз атанады. Күллі ел аумағында бұл сайысты өткізуге 2 жыл бұрын тыйым салынған болатын. Дегенмен Англия тұрғындары шараны үзбей өткізуді жөн көрген.